16 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Сіздің сұрақтарыңыз, құқық саласы өкілдерінің жауаптары, маңызды ақпараттар бәрі заңгер кеңесі хабарында. Хабардың жүргізушісі мен Талант Айымбет. Әрбір адам өз құқықтарын жетіп біліп, еліміздің заңнамасынан мағлұмат алғаны абзал. Себебі заңды аттамай, тура жолмен жүріп, еліне адал қызмет еткен азамат қана мұратына жетеді. Заңды білу заман талабы. Тәртіпке бас иген қол болмайды, тәртіпсіз ел болмайды деген батырымыз Бауыржан Момышұлы. Ендеше өз құқын білгісі келетін бірнеше телекөрермендер сауалына құлақ түрейік. Біздің редакциямызға хабарласқан Аппаз есімді азамат сотқа арызданбақшы. Баж төлеу жағын анықтап білгісі келеді. Бір жолы төленбейтін бажды төлеп жібергені бар екен, сол білместіктен артық төленген баж қайтарылады ма? Мемлекеттік баж төлеуден босатылған тұлғалардың тізбегі қандай заңда көрсетілген деп сұрайды. Бұл жағдайда заң не дейді екен, заңгер кеңесіне құлақ түрелік. Мүліктік талаптар бойынша сол талап етілетін мүліктен жаңа қарыз сомасынан, ақша сомасынан 1% мемлекеттік баж төленеді. Баж төленеді, ал бір жола төленбейтін бажды төлеп жібергенбіз деп көрсеткен, ол бойынша егер артық төленген мемлекеттік баж болатын болса, салық кодексіне арызданып, салық кодексінің 108-ші бабының 1-ші бөлігіне сәйкес артық төленген мемлекеттік баждар кері қайтарылуға жатады. Сондай заңда көзделген. Мемлекеттік баж төлеуден босатылған тұлғалардың тізбегі осы салық кодексінің 616-шы бабында толығымен көрсетілген, қандай жағдайда және қандай тұлғалар мемлекеттік баж төлеуден толық босатылатындары жөнінде. Телефон арқылы хабарласқан Ғазиза туысымыздың үйін және жерін сенімхат арқылы алдық. Өздері баласының денсаулығына байланысты алыс жақын шетелге көшті. Заңдастырып алуды бізге тапсырды. Заңдастыру жолын айтып кеңес берулеріңізді сұраймын. Сонымен заңгердің кеңесіне құлақ түрелік. Бұндай жағдайда бірінші сатып алушы, егер де сенімхаты әлі заңды күшінде болса, нотариус арқылы үйді, жерді өз атына ресімдей алады. Ал егер де сенімхаттың уақыты мерзімі өтіп кеткен жағдайда, онда сотқа жүгініп, осы араларында мәміле болған жасалған деп тану туралы сұрап, сотқа жүгіне алады. Егер де сот осы мәміле жасалған анықтаса, қанағаттандыру туралы шешім шығарып береді. Осы шешім тіркеуші органдарға негіз бола алады. Қала тұрғыны Қасиет жұмыс бабымен басқа қалаға көшуіме байланысты ипотека қалған пәтерімді жалға бергім келеді. Бұл туралы заң талабы қандай деп сұрайды. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес пәтерді жалға беру бұл кәсіпкерлік қызмет болып табылады. Сондықтан да жалға бермес бұрын бұған байланысты адам жеке тұлға ретінде немесе жеке кәсіпкер ретінде салық органына барып тіркелуі қажет. Жеке кәсіпкер ретінде салық органына тіркелу бүгінгі таңда өте оңай, яғни оған небары бір күн ғана уақыт кетеді. Және қазіргі мынау халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы тіркелуге болады. Және де сол салыққа тіркелгеннен кейін өз салық режимдері бар. Бұл жерде жалпы режим, арнайы режим және патент түріндегі режимдер, осыларын біреуін таңдайды да, ары қарай жалға беру шартын жасасып, жалға алушымен сол жалға шарт жасасқаннан кейін жаңағы аталған таңдаған режимге сәйкес өзінің салығын төлеп отыру қажет. Редакциямызға сауалын жолдап хабарласқан Бақтыгүл есімді азаматша, егер жоғарғы оқу орнын бітірген соң жұмысқа тұрмаса, дипломы жарамсыз болып қалуы мүмкін бе деп сұраған болатын. Заңгердің кеңесін бірге тыңдайық. Жоғарғы оқу орнын немесе орта арнаулы оқу орнын бітіргеннен кейін ол студент, яғни оқу орнын бітіргеннен кейін ол диплом алады. Дипломның жарамдылық мерзімі болмайды, ол мәңгілікке оның жарамдылық мерзімі. Егер жұмыс жасамаса, мемлекет яғни грантпен оқылған сомасын талап етуіне құқы бар ма дейді. Білім туралы заңына сәйкес мемлекет ақылы негізде оқытқаннан кейін ол адам
үш жыл, яғни жас маман, үш жыл көлемінде сол мамандығы бойынша жұмыс жасауы қажет. Егер үш жылдың ішінде жұмыс жасамайтын болса, онда жаңа жоғары оқу орны оның жаңағы оқуына кеткен ақысын талап етуіне құқығы бар. Яғни ол білім туралы заңның 47-ші бабының 17-ші тармағында бұл нәрсе нақтылап көрсетілген. Бұл айтылғандар. Алайда сол аталған баптың 17-2 тармақшасын сәйкес, бұл жерде кейбір адамдар бұл жауапкершіліктен босатылады. Ол қандай адам дейтін болсақ, егер сол оқу орнын бітірген жас маманның тұрақты жері бойынша, немесе егер ол да жұбайының тұрғылықты жері бойынша жұмыс орны болмаса, сол мамандық бойынша, және де ол бірінші немесе екінші топ мүгедегі болса, немесе жүкті болса, немесе баласы 3 жасқа дейінгі бала тәрбиелеп отырған болса, осындай жағдайларда, яғни оқу орнын бітіргеннен кейін ары қарай оқуын жалғастыр, магистратура, жаңа аспирантура оқып солай кететін болса, онда бұл кісілер жаңағы жауапкершіліктен босатылады. Яғни ақысын өндіру жөніндегі жауапкершіліктен. Жас өспірімдер арасындағы орын алып жатқан құқық бұзушылықтарды топ болып төбелесу, әлі келетіндерді қорқытып, әлімжеттік жасау тағысын тағыларды бәріңізде әлеуметтік желіден көріп, кей жағдайда отбасында балалардан естіп біліп жүрсіздер. Өкінішке орай мұны реттеп жолға қою, заң бойынша оларды жауапқа тарту, дер кезінде әшкерелеу әлсіз жүргізіліп жатқаны рас. Редакциямызға хабарласқан Шырын есімді азаматшаның баласына бірнеше бала жабылып, әлімжеттік көрсететін көрінеді. Ақша талап етіп, бопсалап, қару кезеп қорқытқан. Балам бұл оқиғаны қорқып айтпайды. Басқа бала арқылы білдім, себебі қорқады. Бұл туралы айтып мектебіне бардым да, әңгіме жарыққа шықпасын, өзіміз реттейміз деді. Алайда ештеңе жөнделіп жатқан жоқ, әлімжеттік жасап жүрген балаларда белгілі болды, полиция келіп жиналыста жасады. Шара көреміз деген сөз көп, бірақ жағдайға тоқтам жоқ. Бұл туралы заң не дейді деп сауал жолдаған екен. Заңгер кеңесіне құлақ түрелік. Бұл кісінің қойып отырған сұрағы қазіргі кезде қоғамда көп орын алып жатқан жағдайлардың бірі болып табылады. Өйткені қазіргі кезде кәмелетке толмаған балалардың бірін-бір қорқыту, үркіту, бопсалау әрекеттері жиілеп кетті. Мектеп қызметкерлері, директор, мұғалім, тәрбие жөніндегі орынбасарлары бар. Бұл жағдайды жасыруға тырысып жатқан жағдайларда кездесіп жатады. Негізі қазіргі кезде барлық мектептерде кәмелетке толмағандарына істер жөніндегі инспекторлар да қызмет жасайды. Осындай жағдайлар орын алған жағдайда мектеп басшылығы болсын, мұғалімдер болсын, жаңағы кәмелетке толмағандарын істер жөніндегі инспекторлар болсын, барлығы осы жағдайды қадағалауға алып, жаңағы құқық бұзушылықтың орын алып, сол балаға қатысты шара көру бағытында жұмыс жасау қажет. Тәрбиелік бағытта жұмыс жасайды, одан нәтиже шықпайтын болса, құқықтық органдарға хабарласып, сол құқық бұзушылық орын алған жағдайда құқық органдарына хабарласып, шара көрілуі қажет болды. Бұл мәселені көп жағдайда шындық мектеп басшылығы жасырып жатады, өйткені мектептің жалпы атына, рейтингіне кері әсер етеді деп, бұндай жағдайлар жасыратын жағдайлар болып табылады. Алайда қылмыстық кодексте құқық бұзушылықты жеткізбеу ге байланысты арнайы жауапкершілік қарастырылған. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру кезінде кәмелетке толмаған жасөспірім, яғни кәмелетке толмаған бала тарапынан құқық бұзушылық әрекеттері орын алған дәлелденген болса, олай болса арнайы сотқа бұның құжаттары, сол балаға қатысты құжаттар сотқа жіберді, ары қарай ол балаға қатысты шара көру мәселелер сотта қаралатын болады, яғни соған байланысты сот шешім шығаратын болады. Бүгін бізге берілген уақыт ішінде үлгергеніміз осы. Сауалыңыз болса қойыңыз, байланыс телефоны, электронды пошта, редакция мекен жайы экранда көрсетулі. Төңірегіміз түгел, заңымыз үстем болсын ағайын.